Индустрияландыру үдерісі инновациялық технологияларға негізделу дейіз. Сондықтан кәсіпорындарды жаңғырту мақсатында сандық технологияларға басымдық берлет. Мәселен, Алматы облысының Панфилов ауданындағы крахмал сырне зауты толық автоматтандырылған. Сол арқылы кәсіпорының экспорты ғалеуеті едәуір арта түсті. Сандық технологияларды өндіріске енгізудің арқасында ТМД елдер аумағында еш баламасы жоқ бұл зауыт өз өнімін көршілес Ресей мен Азия елдеріне экспорттай бастады. Жаркент крахмал сырне зауыты жүгеріні терең өңдеу арқылы 10 түрлі өнім шығарады. Кәсіпорынның ең негізгі өнімі крахмал мен сырне. Ал өңделген жүгерден жемге қосатын қоспалар әзірленеді. Бұл қалдықсыз өндіріс ошағы толығымен автоматтандырылған. Жоғары технологиялық қондырғылар мен құрал жабдықтардың келу арқылы өнімнің сапасы арта түсті. Кешеннің жұмысына үнемі зертханалық мониторинг жүргізіліп отырады. Күнделікте 90 тонна сырне шығарамыз, 90 тоннадай крахмал жүгерісін шығарамыз. 2017 жылдан бастап біз жаңа өнім шығаратын болдық. Глюкозно-фруктозный сироп және лимонная кислота деген лимон қышқылы шығарамыз. Кәсіпорын түрік технологиясы бойынша жұмыс істейді. Зауыт басшылығы Еуропа елдерімен қоса Түркия және Ресейдегі ғылыми орталықтармен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Ол бәсекелестікті арттыруға оң ықпал етті. 60% от общего объема. Біздің өнімдеріміздің 60% экспортқа бағдарланған, қалған 40% мен ішкі нарықтың сұранысын өтейміз. Қазір көршілес Қырғызстан мен Өзбекстанға, Тәжікстанға және Ресей Федерациясына өнім экспорттап отырмыз. Алдағы уақытта Қытай Халық Республикасына өнім шығаратын боламыз. Зауыт жылына 350 мың тонна жүгері қабылдап өңдей алады. Әзірге мұнда 200 мың тоннадай жүгері өңделуде. Бұл жергілікті шаруа қожалықтар үшін де өте қолайлы болды. Олар жинаған өнімдерін алысқа апармай осы зауытқа өткізеді. Кәсіпорын болса шаруашылықтарды тұқыммен, түрлі тыңайтқыштармен және жанар жағармаймен қамтамасыз етеді. Сондықтан Панфилов ауданындағы 130 шаруа қожалығы бірігіп, өткен жылы сервистік дайындау орталығын құрды. Біз крахмал пашы зауыт, сырне зауытын жұмыс істейміз. Олар бізге көмек көрсетеді, ақшалай. Біз сол неден 130 кішкенте-кішкенте шаруашылықтарын басын біріктіріп, соларға көмек жасап, бәрін алып береміз. Өзіміз айдап, өзіміз сейіп, күздің күн урожайын өткізгеннен кейін ақшасын береді. Қолға алынған іс-шаралардың арқасында аудандағы егіс алқаптарының көлемі жылдан жылға ұлғайып келеді. Ол өз кезегінде экспортқа шығаратын өнім түрлерін көбейтуге оң ықпал етеді. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.